Zarardan korunus tabuğa, zarar yetkizüge umtulu is hareketin yeki türünde korunus tabuğa. Birincisi, adam başkaga zarar yetkizüden özge eşkanda maksatı bolmagan çağdayda, munda is amaldın çirkenişli ekendigine jene tıyım sanılgandığını eş kümen jok. Yani hiç mi, yani Müslüman adam kim degende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de tilimen de kolumen de ziyan vermegen adam dep koydu. Екенсе, адамның әрекетіне мақсаты дұрыс әрі заңды болады. Бірақ оның мақсаты іске асыруында басқаға тікелей зияны тиеді. Немесе зарар осы әрекеттердің салдарынан болады. Бұл іс әрекеттің бірінші түрі шариғатта тек қана зарар жеткізу мақсатына болатын көптеген амалға тыйым салынады. Мәселен, сауда сатып. Яғни сату кезінде басқаларға зиян тигізу мынандай түрде болуы мүмкін. Мәжбүр болған адамға сату. Бұл жерде ақшасы жоқ біреу қандай да бір затқа өте мұқтаж болып, сатушыдан ол затты шамадан тыс қымбатқа, мысалы өзінің лайықты бағасынан екі есе қымбат баға сатып алатын туралы айтылған. Мұндай іс амалға тыйым салынған. Бір күні Али ибн Аби Талиб разияллаху анху айтады адамдарға: "Адамдар үш барлық зорлық, зомбылық және әділетсіздік уақытында келеді. Ол кезде бай дәулетті адамдар Аллах Тағала сондай-ақ араларында кеңшілікті ұмытпаңдар" деп бұйырса да, өзіндегі бар дүние байлыққа жабысып айырылмайды. Сөйтіп мұқтаж болғандар өздерін анық қайыршылыққа күйге түсіретін сауда-саттық келісімін жасайтын болады. Ал Аллаһтың елшісі мұқтаж болғандарға сатуға тыйым салған деп уағыз айтқан. Бұл айтылған Әл-Исмағил Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи ва саллям: "Егер сенде қайырлы зат бар болса, оны өз бауырыңның пайдасына айналдыр. Егер сен бұлай етпесең, онда тым болмаса оның опатына опат қоспа" деген сөздерін қосқан. Демек, сізге бір мұқтаж адам келіп тұратын болса, өзі 100 теңгелік нәрсені 300 теңгеге сатпаң, немесе 200 теңгеге сатпаң, ол бишараның шамасын көріп тұрсыз. Демек оған аз ғана болса да жеңілдік көрсетіңіз. Егер оған сіз қосатын болсаңыз, ол оған зиян болады. Аллах субхана ва тағала біздерге ешбір бендеге зиян келтірмеуге бұйырып отыр. Демек мұндай жағдайда ол үшін артықша қиындық тұрғаннан көре оның мұқтаж болған оған тегін беру абзал. Міне, яғни қиналып тұрма, оған тегін беріп жібере салыңыз, оны қинап тапқаныңды бересің деп ол бишараны мойнына іліп жібермеңіз. Абдуллах бин Мақил былай дейді: "Мұқтаж қажет еткенде сату өсімқорлық" деседі. Өсімқорлық, яғни риба дегені бұл. Харб былай дейді: "Бір күні сатып алуға мәжбүр болғанда сату туралы Ахмадтан сұрағанда ол бұған қатысты өзінің жиіркенішін білдірді" деген. Яғни таңқыс нәрсе болып тұр да, бізде мысалы жоқ нәрсе қымбат болады, білесіздер. Жоқ нәрсені қымбатқа сату бұл ең жиіркенішті амал дейді. Ал бұған Абдуллах ибн Мақил "Мұқтаж қажет еткенде сату өсімқорлық" деген. Несиеге алған затты нақты ақшаға кем бағаға сату. Нақты ақшаға мұқтаж адам сол ақшаға ие болу үшін тиісті құнынан арзанырақ сату мақсатымен уәделескен мезгілде қайтаруға келісіп, затты белгілі бір бағамен сатып алатыны осыған мысал бола алады. Затты алғашқы сатқан адамнан басқа сатқан адам туралы Ахмад: "Ол мәжбүрленуші болар деп қорқамын" деген. Яғни мәжбүрлігінен сатты деген қорқамын дейді. Саудагерлер жақсылап біліп алсын. Егер ол затты алғашқы сатқан адамға сатса, ғұламалардың ортақ пікірі бойынша мұндай сауда харам. Яғни тыйым салынған және бұл дұрыс сауда. Олар мұндай жағдай өсім пайызын алу үшін істелген айлы амал ғана деп атаған. Бұл пікірді имам Малик, имам Ахмад және имам Абу Ханифалар, оларға Аллаһтың рахметі болсын, осындай білдірген. Өздерінің бұл пікіріне олар Әл-Дарухтидің келтірген хабарын дәлел етеді. Ол хабарда бір әйел Айша анамызға келіп: "Мен Зәйд ибн Арқамнан ақшасын кейінек беруге келісіп 800 дирхамға құлын сатып алдым.
Bırak artınca oğlan akşa asa kaşet boldu da bul kolda zeytin kelisilgen merzim ayaktalmay jatım 600 dirhamga satıp aldım degen. Sonda Ayşe anamız ne dedi? Kanda çaman savda sattık jasa kansın. Zeydimni arkam gayet eğer ol tövbege kelmese Allah'tın елсімен бірге жасаған жихады да қажылығы да Аллах тағалаға бекерге шығарып қояды. Содан кейін Зайд өзін ақтау үшін уәждерін айтып Айшаға келгенде Айша анамыз былай деп айтты. Сонда кім Раббыңнан насихат келгенде тыйылса, өткені өтіп кетеді деген. Демек, ол ақша оның өзінде қалады. Бірінші келісілді ме? Sol kelisimin istev gerek. Oy ben benim anandayım bu kaldı, anandayım bu kaldı deyip durup istev savdanı buzu, bu haram nersi gekeli. Bu turalı imamlar bılay dedi Ayşe, Allah, Ayşe namazı Allah razı olsun, sözlerimin Zeyd'in bu isteğinin kaytargana. Onun Ayşe'nin onu Allah'tan gelsinden isteyenin angartat degen. Allah subhanahu ta'ala siz benim bizge bu derslerde bekir bitirip maite vatkan çok. Yani bildirip atkan yok. Siz benim biz ömürümüz savdamın geletti. Ömürümüz ibadetmin geletti. İmam-ı Şafii bu üç imamın sözlerini bir şart ben kelişken. Ol mınan da şart dedi. Eğer kelişimde özüm alı maksatında kulukka barığa umtuluş körününüz tapsa, al kelişimde mınan da cahit baykalmasa, ol kelişim dürüst bolar. Өйткені бұл келісім барлық қажетті бөлшектері сақталған сауда сатық келісім болып табылады. Және де мұндай жағдайда оларды айыптауға болмайды. Олардың ниеттері жайлы есепті Аллах Тағаланың өзі алады. Әділетсіз баға. Егер жақсы саудаласа білмейтін адам әділ бағаланбаған затты сатып алса, ол сатушының оған сатуға құқығының жоқтығын білгені дұрыс. Имам Малик және Имам Ахмад рахимахуллаһ айтады. Mezhepleri boyunca satıp alışı eğer kalasa savdasın buzuğa kukulu deydi. Yani bir savda istep durdular, sol savda özlerine duruş kelime kalatın olsa, bunlar özlerinin savdaların buzuğa aksı var deydi. İbn-i Ömer yani Abdullah ibn-i Ömer bulay deydi. Bir adam peygamberga gelip onun savdada aldaytının çayıyla aytadı. Sonra peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savdalaşkanda alda olmasın deyip aytadı deyken. Yani bir 100 tengeye algan nersesin adamlarla aldap durup 300 tenge 500 tenge deyip durup aldap satuğu bu haram. Savdalaşkanda aldap olmasın deyip ayt deyip Peygamber aleyhisselam bekerge aytkan jok. Bu adam Hibbab ibn Munqis Allah razı olsun. İmam Ahmed el-Hilba aldap degen söz bu adeti adamların birin biri aldamaydın setlerde aldavu. Misal bir dirham turatın sattı, 5 dirhamga satu degen. İmam Malik mezhebde eğer aldav menen satılgan baga, zattın konun üçten birini geçse, savdanı buzuğa boladı degen. Allah subhanehu ve teala barışa imamlarımızdan özü razı olsun. Mün ağayınlar ziyan beru, barlıq çağdayga alıp geldi, korubaslar. İmanda da namazda da, zekette de, savdada da, bütün ömürde birege ziyan beru, bu haram eken. Savdamın da ziyan beri koyuğumuz mümkün eken. Yani birege kajetti boğan derseni, oğan artıgı mı satamız desek de, o da ziyan eken, Allah saktasın.